Соңғы мәліметтерге сәйкес өткен тәулікте Алматыда 10 адамнан коронавирус инфекциясы анықталған, ауру жұқтырғандардың саны күн санап артып келеді. Сондықтан қалада карантин талаптарын сақтау шаралары басты назарға алынды. Қазір әріптесім Гүлжан Көленқызы полиция қызметкерлерімен бірге рейдке шықты. Гүлжан, қайырлы күн. Алматылықтар санитарлық талаптарды сақтап жүр ме, және тексеру жұмыстарының нәтижесі қандай болды? Алдын ала нәтижесі. Қайырлы күн, Жамбыл. Біз қазір қаладағы адамдар ең көп жүретін орталықта тұрмыз. Мұндай жерлер әрине ауруды таралу жерлерде ауру таралу қаупы жоғары. Қалада коронавирус инфекциясын жұқтыру жағдайы күн сайын тіркелуде. Сондықтан арқаны кеңге салуға әлі ерте. Осыған байланысты полиция қызметкерлері тұрғындар арасында түсіндіру жұмыстарын үздіксіз жүргізуде. Өкінішке орай қалада бетпердесіз жүрген тұрғындар да көп кездесуде. Қазір біз өтіп жатқан қоғамдық көліктердің біріне кіріп, карантин талаптарының қаншалықты сақталып жатқанын бірге бақылайық. Қазір түскі уақыт, сондықтан жолаушылар легі өте аз. Жолаушылардың барлығы дерлік бетпердемен отыр. Сәлеметсіз бе? Қоғамдық көлікпен жиі жүресіз бе? Жоқ, аса жиі жүрмеймін. Жүрген кездеріңізде көресіз бе бетпердесіз жүрген адамдарды? Ой, көп жүрмегенін көргем жоқ. Қалада ше? Қалада болғанда мен шетте тұрамын, Ақбұлақ деген ауылда тұрамын. Ауылда. Ауылдағы жағдай қалай? Карантин жағдайлар қалай сақталуда? Жақсы, жақсы, тәртіп, тәртіп жағы жақсы. Маскамен жүреді барлығы. Көп рахмет сізге, жолыңыз болсын. Тұрғындарда үйренген жалпы карантин талаптарын сақтауға. Қазір айта кетейік, қазіргі уақытта Алматыдағы карантин талаптарын бақылау бойынша 26 мониторингтік топ жұмыс істеуде. Олардың құрамына полиция қызметкерлері, қаладағы әкімдік өкілдері және сондай-ақ тауарлар мен қызметтердің сапасын бақылау басқармасының мамандары кірген. Қазір бізбен бірге Алматы қаласы жергілікті полиция басқармасының басшысы Манап Ағзам ұлы тұр. Манап Ағзам ұлы, қаладағы жүргізілген рейдтердің нәтижелері қандай? Бүгінгі таңда біздің мониторинг топ құрылып қала бойынша, оның ішінде сіз қызметкерлері, аудандық әкімшілік тобы және полиция қызметкерлерінің арасында топ құрылып, күні түні бізде рейд жүргізіліп жатыр, шара қолданып жатыр. Бұл ең біріншіден біздің бетперде тағуды, маска режимін сақтау туралы болып отыр. Бүгінгі күнде көріп отырсыздар, бетперде тақпағандар өте көп. Сонымен қатар солардың тағу үшін және олардың бұл бетперде дегеніміз негізгі әдістердің бірі болып табылады, бұл коронавирустың факторларын негізгі жұғуына. Сондықтан қазіргі таңда біз жаппай сол арқылы жұмыс істейміз. Осыған байланысты адамдар, азаматтар жиналатын, көп жиналатын топтарда және қоғамдық көліктерде рейдтер жүргізіп жатырмыз. Ең бірінші масканы жаңағы бетперде режимін сақтау туралы. Бүгінгі таңда біз тексерді 189 ресторан мекемелері мен мейрамханалар, караоке, кафе барлар тексерді, сонда 190 тексеріп, оның 29-ына сес арқылы айыппұл салынды қызметкерлерге. Көп рахмет. Естеріңізге сала кетейік, карантин талаптарын сақтамаған, бетперде тақпаған азаматтарға 30 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл қарастырылған. Бұл 83 мың теңгені құрайды. Мендегі ақпарат әзірге осы. Студия. Толқынды ақпаратыңызға рахмет, құрметті көрермен. Естеріңізге саламыз, әріптесім Гүлжан Көленқызы Алматыдан тікелей эфирге шықты.